Ал ағаштан түйін түйгендер көл көсір кіріске кейнелеп жатыр. Әңгіменің әлқиссасы мұнада. Қолдан жасалған бұйымдарды сататын интернет ETSY дүкені корона дағдарыс кезінде 1 миллиард доллардан астам табыс тапты. Сатылым платформасында ең көп сатылған тауар жиһаз болып шықты. Басқарма төрағасы Джош Сильверманның айтуынша, үй жабдықтарының саудасы тіпті зергерлік бұйымдар мен киімдерді басып озған. Осы жылдың 9 айында сайт арқылы құны 6,5 миллиард доллардан асатын тауарлар сатылды. Бұл өткен жылы сәйкес кезеңімен салыстырғанда екесе көп көрсеткіш. Таза табысы 201 миллион долларға көтерілді. Акцияларының бағасы да 300 қымбаттар. Аталған сайт қолөнершілер мен сатып алушылар арасында делдал ретінде қызмет етеді. Осы түсті аталған корпорацияның басқарма төрағасы Джош Сильверманның айтқанын сөздерін келтіре кетейін. Цитата: «Миллиондаған адамның сеніміне ие болу мүмкіндігіміз пайда болды. Бұл үшін біз бар күш-жігерімізді саламыз. Біздің міндетіміз саудадағы адамгершілікті сақтау. Ал біздің елдегі жағдай қалай?» деген сұрақ туындайды. Жиһаз өндірушілер қарыштап дамып жатыр ма? Пандемия оң ықпалын тигізді ме? Бұл сауалдарды мен бірер секундтардан кейін саладағы мамандарға жолдаймын. Ал сіздерге, құрметті көрермен, әдеттегідей біздің атымыздан сауалымыз бар. Корона дағдарыс кезеңінде отандық өнімді көбірек сатып ала бастадыңыз ба деген сұрақ қойғым келіп отыр. Әдеттегідей Telegram каналымыз экранда көрсетілген QR-код арқылы өтіп, ұсынылған нұсқаның біреуін белгілесеңіз де, өзіңіздің пікіріңізді қалдырсаңыздар болады. Сіздің комментарийларыңыз біз үшін маңызды. Күннің тақырыбын талқылау үшін өз комментарийлерін білдіруге дәл қазір біздің спикерлеріміз дайын тұр. Олар жиһаз жасайтын компанияның иесі Тимур Исмаилов және сарапшы Асқар Сағиданов. Тимур, Асқар, армысыздар? Саламатсыздар. Мен есеп тұрсыз деген ойдамын. Әуелі бірден сұхбат беруге келіскендеріңізге алғыс айтамын. Және бүгінгі тақырып бізде осы жан-жақты ашуға мүмкіндік береді деген ойдамын. Сонымен жалпы жиһаз өндірушілер қауымдастығының мен Facebook әлеуметтік желісінде жарияланған жазбаларын оқып шықтым. Енді бұл сұрақ Асқар өзіңізге жолданатын шығар. Жалпы салада проблема бар дейді, және ол проблема міндетті түрде шешуді талап етіп жатыр дейді. Нақты қандай проблемалар? Санамалы айтып өтейікші. Рахмет шақырғандарыңызға. Әрине, осы біздің сала, осы жиһаз өндіріс саласы бойынша бірінші кварталдың осы жылдағы бірінші кварталдың нәтижесі бойынша біз 8-6% өндірісін ұлғайтуға қол жеткіздік. Әрине, оның алдында бірқатар жұмыс атқарылып еді. Оның ішінде 2 жылға дейін осы ұлттық режимнен алып тасталу қабылданды. Осындай мына ағаш жиһазы және металл жиһаздар бойынша, және де осы шекарада өзіміздің мемлекеттік органдар тосқауыл қойды мына жиһаздарға. Мына неге біздің стандартқа сәйкес келмейтін, және айтамыз, сері рынок дейміз ғой сондай жиһаздарға. Оның ішінде өзіміздің жұмысының арқасында. Естіп тұр ма? Асқар, айта беріңіз. Осы жұмысымыздың арқасында мына сатып алуда, мемлекет сатып алуда біз алдын ала тексеруді енгіздік осы былтырдан бастап. Соның нәтижесінде біздің өнім бірінші кварталға дейін өсіп еді. Осы алдын ала тексерудің несі бір инструмент ретінде сертификация деген бар, индустриялық сертификация. Соны мына өзіміздің ұлттық палатаның, атамекен ұлттық палатаның берілу бойынша біз қазіргі таңда 50-ге дейін кәсіпорын алып отыр, сертификаты болып отыр қолында. Соның нәтижесінде өзіміздің мемлекеттік өндірістердің еліміздегі өндірушілерді қолдап, соның нәтижесінде біз бірінші кварталда 8-6% өндірісті жоғарылатқанбыз. Алайда мына пандемия соның нәтижесінде, және осы 25 мамырда президентіміздің өкімімен 3 жылға дейін сатып алуды тыйым салынды осы бүкіл жиһаз бойынша. Соның нәтижесінде пандемияның әсерінен біздің қазіргі таңда құлдилау нәтижесін көріп отырмыз. Асқар, осы жерде көрермендерге түсінікті болу үшін президент Тоқаевтың сөзінде назарларыңызға ұсынайық. Қаржыны қажетіне жұмсау керек деген Тоқаев мемлекеттік лауазымды тұлғалар үшін қымбат көліктер мен құнды жиһаздарды сатып алуға мораторий жариялады, және бұл ұзақ мерзімді болмақ. Өте дұрыс айтасыз. Бұл жиһаз дегенде объявить долгосрочный мораторий на расходы по приобретению дорогостоящего транспорта и мебели, на проведение различных форумов,
семинаров, конференций. Мероприятия в нашей стране должны приносить ярко выраженную практическую и идеологическую пользу. Әрине, үнемдеген үлкен мәселе ғой. Тағы қосарыңыз бар еді, Асқар? Иә, қосарым бар еді. Әрине, айта кету керек, бұл мемлекеттің басшысы оның талабы мына қымбат және импорттаулы жиһазға қатысы бар еді. Бұл алайда біздің бүкіл жиһаздың көзіне сатып алуға мемлекеттік тосқауыл болып отыр. Қазір енді біздің одан басқа мына арнайы сатып алу деген осы пандемияға байланысты енгізіліп отыр осы талаптар. Оның ішінде қазір біздің алдында айтқандай сертификаты бар ма жоқ па ондай талап ондай қолданылмаған. Сондықтан қазір мына алдында айтып кетті ғой, делдалдар неше түрлі сатып алушылар қосылып кетіп, мемлекеттік сатып алуға қосылып осы жылдың аяғына дейін біздің мына өзіміздің өндірістің төмендеуіне ықпал етіп жатқанын айта кету керек. Оның ішінде жаңағы мына өзіміздің өндірістің жаңағы қолданған сертификат алған кәсіпорындар кіріскенмен оның жаңағы көп нелерін алып кетіп жатыр өнімдерін. Енді сіздің айтқаныңыздан түйгенім, яғни өзіме түртіп алғаным, рас қой, 2020 жылы қаңтар наурызда жиһаз өндірісі, жаңа сіз айттыңыз, 8-6% өсті дедіңіз, бірақ қуаныш ұзаққа созылмапты, иә, түсінуімше. Төтенше жағдай әсер етті дейсіз. Халықтың төлем қабілеттілігі төмендеп кеткен, яғни қаңтар шілдеде енді мендегі ресми статистика бойынша өндіріс 13% құлдыраған. Рас қой? Бізде қазір біздің 9 айдың нәтижесі бойынша 27%-ға құлап отыр. Тіпті 27%-ға. Еліміз бойынша, иә. Иә. Енді осы орайда Тимур, сізге де бір жанама түрде әсер етуі сұрақ қойылып жатыр ғой. Енді менің білуімше үкіметке үстел дайындаған жиһаз компанияларының бірісіз. Иә? Сол үстел жайында қандай ағаштан жасалды? Ол ағаш қайдан келді? Біз үкіметтің үстелін дуб ағашынан жасаған болатынбыз. Оның ұзындығы 10 метр, ені 2,5 метр. Енді бұл үлкен жұмыс болды. 10 метрлік столды біз тек қана 4 бөлікке ғана бөлдік. Шетелдің өндірушілері ондай столдарды кем дегенде 8-ге 6-ға бөліп жатады. Ол өнімге шикізат қайдан әкелінді? Өзімізден бе? 100% қазақстандық өнім бе? Жоқ, өкінішке орай шикізаттың барлығы бізде жиһаз өндірісінде шикізаттың барлығы шетелден келеді. Ағаш, шпон деген сияқты листовой материалдар дейміз, оның барлығы бізде көбінесе ресейден келеді. Неліктен, Тимур, мен жалпы бұл тақырыпқа дайындалғанда тағы да бір мамандардың пікірін оқығанда біздегі ағаш жарамсыз дейді, рас па? Иә, рас. Енді біздегі ағаш біріншіден ол өте аз. Біз енді қанша дегенмен жазықты жердегі халықпыз ғой, бізде орман аз ғой, тек қана солтүстікте ғана. Сонымен қатар ол жақтағы біздің ағаштар олар жиһаз өніміне жарамсыз. Оған былай айтқанда арнайы өсірілетін ормандар болады. Қалыңдығы да, биіктігі де, қаттылығы жағынан, технический жағынан жиһаз өндірісіне келмейді енді. Иә, енді осы орайда жиһаз өндірісі жөніндегі қауымдастықтың мәліметтерін ұсынайық. Нарықтағы отандық үлестің көрсеткіші азайған. Мысалы, мына тізбеге зер салыңызшы. 2019 жылы импорт көлемі 70% болса, биыл 75%-ке бірақ жеткен. Қазақстанда жасалған жабдықтар 30-дан 25-ке түскен. Асқар мырза, бұған да тағы да қандай да бір жаңа әсерлер бар ма? Біз жаңа енді шикізат тасымалдануы туралы айттық. Иә, әрине, біз айта кету керек, мына шикізаттың көбін ресейден аламыз ғой. Сол ресейдің өзінде мына пандемияның нәтижесінде олар өндірісті тоқтатты осы соңғы екінші квартал нәтижесі бойынша. Соның нәтижесінде мына оған қоса кету керек, мына рубльдің төмендеуі әсер етіп отыр. Бірақ осы пандемия кезінде жиһаз өндірісіне, жиһаз несіне, жиһаздың өзіне мынау сұраныс көбейтіп отыр. Сұраныстың өзінде
Соның нәтижесінде біз Ресейден келген, Ресейдің өзінде мына плиталар бар ғой, сыр ретінде қабылданатын. Солардың өзінде тапшылық сезіліп отыр Ресейдің өзінде. А бізге екібастан, бізге де одан соның нәтижесінде бізге де жетіспеушілік сезіліп жатыр қазіргі таңда. Соның айта кетейік, мына Қытайдан да келетін фурнитуралар қазір көп өте алмай жатыр, себебі Қытай өзінің жанына темір жолдың несі таситын транспортный контейнерлер бойынша тоқтатты, нәтижесінде бізге жаңағы фурнитурдың қажеттілігі өте маңызды, сол тапшылық сезіліп отыр. Соның нәтижесінде біз мына өндірісімізде осы құлайтын жаңағы әсерін, осының бір әсері тиіп отыр. Сол келесі жылдың нәтижесінде біз осы жылдың нәтижесінде былтырғы нәтиженің сіз көрсеткен не бойынша 20% 25%-ке дейін төмендеу 30%-тен біз де соны бағдарлап отырмыз. Жалпы жиһазға деген сұранысты қалай бағалайсыз? Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, корона дағдарыс, иә, пандемия басталды, барлық шекаралар жабылды. Соның ықпалынан дейікші, қазақстандықтар, отандастарымыз енді отандық өнімге жүгінеді ғой жиһаз алу үшін. Жиһазға деген сұраныс қалай? Иә. Мен айтсам бола ма? Иә, Тимур. Жиһазға деген сұраныс төмендеген жоқ. Артпаса төмендеген жоқ. Бірақ та халықтың енді бұндағыдай жағдайы кішкене төмендеді. Онымен қатар бағанағы Асқар мырза айтпақшы, бүкіл біздің материалдарымыз күннен күнге қымбаттап жатыр. Онымен қатар тапшылық, ол материалдар қымбаттағанымен еще жетіспейді да. Сондықтан көптеген цехтар, көптеген компаниялар соның арқасында өкінішке орай жабылып жатқандары да көп. Мүмкін сол 5% азайғаны сол да болуы мүмкін. Одан кейін енді сұраныс, нарықта сұраныс болғандықтан, бірақ енді халық былай айтқанда кішкене арзандау жиһазға жүгінеді. Оның өзі де нарықта тапшы негізі. Енді цехтағы сіздің әріптестеріңізде бұл сөзіңізде құптайды, растайды. Приозерск қаласында жиһазға деген сұраныс артып жатыр екен. Цех меңгерушісінің пікірін назарыңызға ұсынам. Заказ көп, заказ жетеді. 98 жылы бастадым. Ойладым, ол бір екі жылдың ішінде бүкіл қала бәрі алып болатын шығар ма білді деп. Ол жыл өткен сайын көбейіп жатыр. Жақсы ғой. Иә. Қазір бұрын жалғыз істедім. Мен екі-үш көмекші алдым, қазір 15-те адам істейді, бәрібір үлгере алмай жатырмыз. Бірақ жиһаз құны жаңа жылдан кейін екі есе өсуі мүмкін, мұндай болжамды кім жасады? Жалпы осы салаға менің алматылық әріптесім және Әбдібек зерттеу жүргізген еді, және өзіне сөз кезегін берейік. Және қайырлы күн, уақыт тығыздығына байланысты қысқа нұсқа айтып өтсең, жалпы салада қандай жағдайлар болып жатыр қазір? Және саламатсыздар ма, студия. Ең алдымен еліміздің жиһаз өндірісі импортқа тәуелді екенін айта кеткен жөн. Ағаш, металл, қосымша бөліктердің бәрі шетелден әкелінеді. Отандық компаниялар тек мұнда құрастырып, сатумен айналысады. Сондықтан пандемия басталып, шекара жабылғалы бері жиһаз өндіретін компаниялардың шығыны артуда. Ең ірі импортеріміз бұл Ресей. Қазір Ресей нарығының өзінде жағдай тұрақсыз, онда ішкі сұраныс өскен, жиһаз бөлшектерін өндіретін бір компания, ірі компания істен шыққан. Осыған байланысты Ресей Қазақстанға берілетін тауар квотасын қысқартты. Ал бұл бағаға бірден әсер еткен. Қазір экранда бөлшектердің бағасын көріп отырсыздар. Мысалы, ламинаттың бір кесегі 80%-ға өскен. Қыркүйекте бір кесек 7000 теңге болса, қазір 12000 теңгеге жеткен. Ал металл бағасы 60-80%-ға қымбаттаған. Пандемияға дейін бір тонна металл 270 мың теңге болса, қазір 400 мың теңгенің төңірегінде. Мамандар қаңтарға қарай шикізат 100%-ға өсу мүмкін деген теріс болжам айтып отыр. Сарапшы мәселенің қандай шешімін ұсынады? Бірге тыңдайық. Нам необходимо двигаться дальше уже в этом направлении. Мы обращали внимание, вот в НПП отметил, что
Үкіметтің дағдарысқа қарсы шаралары қандайда бір деңгейде көмектесті. Кәсіпкерлер палатасы да атсалысуда. Бірақ бұл жеткіліксіз. Көп жиһаз компанияларының несиелері бар. Бізге қарызды тағы кейінге шегеруге мүмкіндік берсе деген ұсынысымыз бар. Жұмыс орындарын сақтау деген шартпен жалақы қорына субсидия сұраймыз. Ресей осылай істеді. Бізге де осындай қолдау керек. Тым болмағанда тапсырыстарды көбейтсе, ол да кәдімгідей көмек болар еді. Сарапшының айтуынша, жиһаз өндірушілердің 30% кәсібін қалпына келтіре алмай жатыр. Нарық ойыншылары салынып жатқан әлеуметтік мекемелерді жиһазбен қамту негізгі табысымыз деп отыр. Мысалы, биыл 4000-нан астам мектеп, аурухана, балабақша секілді әлеуметтік нысандарда жиһазбен қамту бойынша 1000-ға жуық келісімшарт орындалыпты. Мамандар келесі жылға да жағымды болжам жасап отыр. Бағаға қарамастан, ішкі нарықта сұраныс болады дейді олар. Себебі құрылыс саласына келесі жылға өте көп ақша бөлінген, демек жаңа ғимараттар міндетті түрде жиһаз сатып алатына түсінікті. Студия мендегі бар ақпарат осы, сөз тізгіні өздеріңізде. Және рахмет, сондай-ақ түскі форматтың продюсерлері жиһаздардың орташа құнына сараптама жасады. Орындықтар құны 6000 теңгеден басталады, 80000, 130000-ға дейін барады. Үстелдер болса 9400 теңгеден ең арзаны, ең қымбаты 686500 теңге, ал дивандар 60000-нан басталады, тіпті 757300 теңгенің дивандары да бар. Енді түсінуімше, келесі жылы жиһаздардың бағасы қымбаттайды. Қазірдің өзінде бізде сұраныс жоғары, бірақ кейбір кәсіпорындар жабылып жатыр. Жаңа Тимур да мырза айтты, Асқар да айтып жатыр. Енді бұл мәселені қалай шешу керек, қысқа нұсқа өздеріңіздің ұсыныстарыңызды айтсаңыздар. Асқар мырза, сізден бастайық. Айта кетейік, алдында айтылғандай, мемлекеттік сатып алу мәселесі жаңа айтылды ғой, құрылыс тоқтатылған жоқ, құрылыс қарқынды өрбіп жатыр. Оның ішінде жаңа социалдық объектілер бар, мектеп, больница деген сияқты. Оның қажеттілігі бүгінде бізге сұраныс түсіп жатыр, қаптар келіп жатыр. Үш жылға біз қойып қойдық жаңағы сатып алуды. Мемлекеттік сатып алудағы реттеу керек дейсіз, иә? Екіншіден санамалап айтайықшы, уақытыңыз өте тығыз. Әрине, бұл жерде жаңа мемлекет тарапынан көмек өте қажет болып тұр. Жаңа айтылғандай, құрылыс саласында да қажеттілік бар жиһазда. Және жаңа айтып кетті көрсетілді, жеке салада да қажеттілік өсіп отыр. Жаңа айттым ғой алдында, Ресейде де өте жаңа қарқынды өнім көтеріліп жатыр, сұраныс бар өте, ажиотажды сұраныс болып тұр. Ал мына жеке салада айта кету керек, оның ішінде мына серый рынок дейміз ғой, солардың да өндірістері болып тұр. Біздің жаңағы ең басты қазіргі таңда талап жиһаз өндірісін мына неге үлгілі неге сала ретінде. Оның ішінде өндірістің несі жаңағы культурасы бар, мәдениеті бар. Оның жаңағы айта кеттік, осы өндірістің несін жаңағы сатып алу негізінде көтеру деген ойымыз бар. Мемлекетті қолдау қажет. Қолдау қажет әрине. Тимур, сіздің ойыңыз. Одан бөлек, бізде Қазақстанда неше түрлі үлкен гостиницалар, үлкен ғимараттар соғылып жатыр. Солардың барлығына жиһазды біріншіден қазақстандық өнімді сатып алатындай болса, шетелден іздемей, шетелден қарастырмай, мүмкін біздің жиһазымыз шетелдікіне қарағанда кейбір жерлерде қымбатта болып жатса да, бізді қолдап біздіңкілерден алса, сол да ең үлкен қолдаулардың бірі болатын еді біздің салаға. Түсінікті, құрметті спикерлер, Тимур Исмаилов және Асқар Сағиданов, яғни бізде жиһаз жасайтын компания иесі Тимур, сарапшы Асқар мырза, сіздерге алғыс айтамын. Енді корона дағдарысқа дейінгі жағдай осы жиһаз өндірісінде қайтадан күн туады деген ойдамын. Сіздерге алғыс айтамын, пікірлеріңізге рахмет.